Тәуеткен тәуелсіздік тұғыры оңай тұрғызылған жоқ. Егемендікті жаханға жариялаумен іс бітпейді. Оларды мойындатып, достық әрі дипломатиялық қатынас орнату аса маңызды болды. Бұл ретте қазақ елінің азаттығын алғаш рет Түрік Республикасы мойындаған. Міне, тәуелсіздік дәуірі осы кезде басталған еді. Әлем жаңа мемлекеттердің қалыптасуына мұқият зер салды. Қазақстанның тәуелсіздігін алғашқы болып Түрік Республикасы мойындады. Оқиға тәуелсіздік туралы заңға қол қойылғаннан кейін бірнеше сағат өткенде жүзеге асты. Және қазақстандықтар түркі ынтымағының мұндай көрінісін жоғары бағалады. Келесі 11 желтоқсан күні Қазақстанда Ресей Федерациясы, 25 желтоқсанда Америка Құрама Штаттары мойындады. 1992 жылдың 3 қаңтарында бұл ұлы державаларға Қытай, ал жылдың соңына дейін тағы 102 мемлекет қосылды.